Özünüz öylenişçe. Özünüz öylenişçe. Mına dünyada sadakanın kanday ulu savap degen de, kanday ulu savap degen özünüz öylenişçe. Mına dünyada bir adam bilim talap etti de. Bilim talap etti. Ertең қияметте мен білім талап еттім деп барады. Бір адам 5 уақыт намаз оқытты. Ертең қияметте, я Раббым Алла, мен 5 уақыт намаз оқыдым деп барады. Бір адам отанын қорғатты. Я Раббым Алла, мен қиямет отанымды қорғадым деп барады. Бір адам тағы несі? Қандай жақсылық бар? Сол жақсылықпен өзінің жақсылығын алып бара жатады. Ал садақа беруші адам дейді, бүкіл жақсылықтарды өзіне жинаған халде бар дейді. Неге? Білім талап етуге азынаулық ақшамен көмектесіп жүрді. Қолында бір 200-300 теңге бар еді кәсбиде. Жаңағы білім талап етіп жатқандардың несіне аударып жіберді. Ертең қияметте сол білімді талап етіп жатқан адамның бүкіл жасаған, ол мәселен өз сабағы алды, сабақ алып жатқанының барлығы сауап, өзгеге үйретті, оның барлығы сауап, одан үйренгендер өзгеге үйретті, ол да сауап, ол тоқтамайды, кете береді қияметке дейін. Соның барлығының сауабына серік болып отырды. Ертең қияметте ey bilimde tala, bilim alıp, bilim üyrenip, onu üyretkendir, orındarından tursun, degen kese orından karıp duralatı. Nege? Ötkeni bol, bilim üyrenip, oğan üyretuşiler gecelden berdi. Allah subhanahu wa ta'ala oların savabına serik kılattı. Bir adam namaz okup jür, 5 vaxt namaz. Meşitte. Bu kese sadaka beri var, meşitke kömektesip jürbetti. 100 tenge, 100 tenge meşitke kömektesip jürbetti. 5 vaxt namazdı meşitte okuğandar oranından tursun dedi. Mına kisinin jağdayı boldı, bolmadı. Meşitke ne kılı mümkün? Bol kisi oranından karıp duraydı. Nege? Meşitte kim namaz okuğan bolsa, barlığının namazının savabına serik boldı bu kisi. Nemese, yeldi korgadı. Yeldi korgadı. Kulay saktasın, olunday kündürge salmasın. Yel şetine jau geldi, basa aldı. Memleketke kömektesu gerek boldı. Kişken akşağınız ben jardan beri jöretsin. Елін, отанын, жерін қорғандар орнынан тұрсын дегенде сізді қарғып тұрасыз. Неге? Ақшаңыз бен жәрдем бергенсіз. Сол үшін садақа берген адам барлық сауаптарға серік болады дейтін солда. Сол үшін алдыңғы айтты, уалахум яхсан, ертең қияметте қайғырмайтындардың қатарында болатындығы содан бұл. Неге? Өйткені ештерсе жоқ мұның. Сондықтан да ертең қияметте Құдай Тағаланың алдына барған кезде, Құдай Тағаланың алдына барған кезде ең қатты өкініш, ең қатты өкініш не болады? Ең қатты өкініш садақа бермегеніне өкінеді. Сондықтан да қара бір жауын фа ас-саддақа ва акум мин-салихин дейді. Мен садақа беремін деп айтады. Мен садақа берейінші, я Раббым Алла. Өмірге қайтаршы деп айтады дейді. Сондықтан да бауырларым, жоқ-жоқаларға, жетім жесірлерге, мешіт медреселерге қандай да бір жақсылықтың орындары болса садақа беруге асық болайық. Әрқашан жаны жайсаң, жомарт жандардың қатарынан көрінейік. Алла Тағала ақиқатты ақиқат деп танып, оған еруді, жалғанды жалған деп танып, одан жерінуді жазсын. Енді келесі сабағымыз иншалла зікір айту жайлы болмақ. Алла амандық берсін.